Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгінгі сабаққа қош келдіңіздер. Бүгінгі сабағымыз біздің 75-ші сабақ түбір мен қосымша. Бүгінгі сабақта түбір мен қосымшаны ажыратамыз және тақырыбы бойынша өлең мазмұнын болжай алатын боламыз. Сабағымызды бастайық. 44-ші жаттығу. Суреттер бойынша әңгіме құрастыр. Демалыс күні достарыммен ойын ойнауға шықтым. Маған қысқы ойын түрлері ұнайды. Солардың ішінде коньки тебу, шаңғы тебу және шанамен сырғанау ойындары ерекше ұнайды. Олардың әрқайсысы да адамды шыңдайды. Бүгін біз шанамен сырғанадық. Өте көңілді болды. Тапсырма: қандай қысқы ойын түрлерін білесің? Саған қайсысы ұнайды? Коньки тебу, шанамен сырғанау, шаңғы тебу, мәнерлеп сырғанау, хоккей, биатлон, фристайл. Балалар, осы ойындардың ішінен өзіңе қайсысы ұнайды, соны теріп жазсаң болады. 45-ші жаттығу. Тақырыбына қарап, өлең мазмұнын болжап айт. Шынығу. Кереметін көремде, таңғаламын төленге. Аязда да бұлағам, шомылады өзенге. Көтерісіп керегін, кейде мен де еремін. Аппақ қармен арқасын ысып беремін. Талай жаурап тоңдымақ, күлім дейді ол бірақ. Шынық дейді балақай, болмас үшін бол бірақ. Жаздай менде шынықтым, ағадан көп сыр ұқтым. Өлеңнің авторы Асқаржан Серсек. Қарамен жазылған сөздердің түбірі мен қосымшасын ажырат. Балалар, төленге, қармен, балақай сөздерінің түбірі, төлен сөзінің түбірі, төленге сөзінің түбірі төлен, ге қосымша, қармен сөзінің түбірі, қар түбір, мен қосымша. Балақай сөзінде бала түбір, қай қосымша екен. 46-шы жаттығу. Көп нүктенің орнына керекті сөздерді қойып, өлеңді көшіріп жаз. Аяқ қайда апарады, ақыл қайда апарады. Аяқ қайда апарасың? Көп нүктенің орнына жарысқа деген сөзді қояды екенбіз. Ақыл қайда апарасың? Ғарышқа. Авторы Байбота Серікбайұлы. Балалар, жарысқа, ғарышқа деген көп нүктенің орнына қойылған сөздер керекті сөздер топтамасынан алынған. Мінекей бізге керекті сөздерді қойған осы екі сөзді мағынасына қарай топтастырып қойдық. 47-ші жаттығу. Төркөздердің ішіндегі әріптерден сөз құрастырда келесі төркөзге орналастыр. Бұл жерде балалар, бірінші жолаққа шаңғы, екіншіге қайық, үшіншіге бәйге, төртіншіге жарыс деген сөздерді шығарады екенбіз. 48-ші жаттығу. Жаңылтпашты жатқа жаз. Ескекті есен, естен өседі. Ескекшілер есен, естен ескекті еседі. Қарамен жазылған сөздердің түбірі қайсы, қосымшасы қайсы? Қарамен жазылған сөздер бізде балалар: ескекті, ескекшілер. Ескек түбірі ті, қосымша екен. Ал ескекшілер сөзінде ескек түбірі шілер, қосымша. Олай болса балалар, біздің бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Сабақ сіздерге түсінікті болды деген ойдамын. Сұрақтарыңыз болып жатса, комментарий бөліміне жаза өтіңіздер. Міндетті түрде жауап қайтаратын боламыз. Олай болса, келесі сабақта сені ар намыста күтеміз. Сау бол балақай.